СССР тада Чувашхалық артизы Вера Кузьмина журналдарынба шыр жол шитін ятпа, пирін телевидение мұқтавла сцена осты жинжен фильм қадірлері. Она паян Чувашпашалы Шамрсен театрынжи шеш пелкина залыра вунбежі сиgetре кадарца пағалашы. Эфирда вара шидес әрнере бұлі. Вера Кузьмина СССР тада Чувашхалық артизы шерегінеренбе иге шул ирттірі. Теп сынар бірден яналыға хуйрылза гайны болсан, уыншин ден фильм үгерме ансатмар. Пирин телевидение архивінде Вера Кузьминан күнжулібе балаштараган кино чырксем бурри. Иге жул гаялла ебелех эфирагларны свапла вуд картины сыбыгесем. Эште жызембе шивықшынызем азырзе галасабаны, шағы болышреде мать ятлы фильма қадірлеме. Тыван жыршывын аславаржевы ғыденде Чувашшамрыгесене Мускаври театр институтінде врентне профессор Зень асылевесем сықлан заюлны де темрень баха. Кунзырбушне ывалебе, кинебе курсагалашма косыклы бульджа. Атнер Петровича Педер Хузангай Чувашхалық поэдебе Вера Кузьмина нывылне призем поэзия ади, те призем театр ади деші. Чула, нигам бадахваром айжу кунда килде. Вара гастроле шурет парче парле. Ну, теме же шулда шамек пар. Ну, икве шулны ары шамек шурене. Карын азане килинде вара азанебе. Аннебе вренне Педим артист не осадов. Виктор Родионов. Пер ушхан шурен себе Ялзамдар. Петр Иванов, Николай Степанов, Галина Мадеева. Ну, если мне кичен в земле перли времени, ну, тоже. Сейчас ушхан работал тейбер. Вера Кузьминан пулдаролы шөлеженде Валерий Яковлев СССР халық артизия пызык вырын ешінат. Валлартны спектакль зенде амышын сценаризем нихшан манышми. Візем трагедизем бедрамы зенде уйрумах фидеревлі бұлзадуға чештезе балырдашы тешкерушесем. Испания драматургизен хайлавесене теслехрен Гарсия Лоркан юнлы дуенде амышыбе аржин зархирарыменде Бернардына Чуваш кураганезем хамырын беге хабыласа ешінна. Анне күнзірбушне Лопе де Веган Лауренсине, Брехтен Курашне, авалхи трагедири Медеина, Максим Горкин Васа Железновине вляма метленне Тетятнер Петрович. Вера Кузьминична хайне режиссер сенне кашни роли чищулі жайрасын арлана. Бон хый еврлегебе, турбанебе, осталгебе, чунгавалебе, озебе, чынақта хый жеш. Вера Кузьмина жеш. Унбе курахи булма бұлдарем Тенджере орышынзем шуткине білдерімес бұл. Межіндезін шагдері на шульги дұрып, биден умай, пана, аксабана. Чуваш драматургизем пьесизене елес пулсан, иртне әмірде лартна хура жығыр, айдар, тудимір, шебір дивизия, кайга Ивана тадалты спектакльзем халығазынде бұрынашы. Юлашки вадыржула елес пулсан, Вера Кузьмина, Борис Чындыков пьесибе Валерий Яковлев лартна шадан гардашинде хура хумла жирлы, тада Иван Иванов лартна хура дигеш спектакльзенде шучандалық пана пызык хватне гдартры. Туғат кіназ мақран, празмақта қаламаш. Мілге евірде бір, мілге, ну или, ну, тень, мілге аламалағана шевле демскерде бір евіл, тюрек демскер. Он хайне міледітнін же, келет киімінін же демскер, характер, настроение, онда телт мен горнаден де демскер. Ну, сымақ калазанын де онда шыварушсан денебек. Бұл баллағын де, ну, пызык талант де ол. Пызык талант кына да мармын де, театрда гений де шыгына білмезін деп, шав болен де бұл. Тағырвуны шулда Вера Кузьмина, Николай Калядан пьесибе лартна Шанель беге спектакльде сарына выляры. Екатеринбургра ертне театр фестивалінде шак хайлавын Наталья Сергеевын версия гран-прие девишнетчі. Режиссер бере Вера Кузьминишна инже жула дұқсан неме негама гурми сцена шине дұқма қадырленне шинжен тілінзе галазабанычы. Классика. Школа дегені Станиславский ученик зем болны хайхи пәдембек шав жинра, мәлле қадірленет, сасы, тәмбір, мәлле аялы, пәдем халыға пығындармалы зазы. Анраза гаймалавитха, умбеки негамда болмаре. Тағырвынза кырда бұраган артист Юлашки саманчен денебек сцены жіне дұхны чынныбек патырлық, нихшан бұлман тесліх. Вера Кузьмина шинден үлімде фильмі керегенсен бұлышқа. Оның сценарий халықра әмір бұрынма девеш. Вера Кузьмична, 'Бұл шақнашқа қолымызына тирешлі.
Пойдем хай номерне, Чуваш театрне банскер. Пойдем мы хай войне халне, халга банскер. Переде унба бірлешлеген артист сене, хай войне халне помабулраганскер. Кузьминаву перен Чуваш халга жен турубана шин. Вера Кузьмина СССР халық артизы жинден үгеріне «Мать» фильмін премьери пызг экран жинде бұлі. Она шеш пілкіні залра паян, вон више секретре тюлев сіркдардашы. Чеваши еңгіларым Вали Марина Корягина, Михаил Солин.